99 адамды өлтірген мейіргер. Германияда науқастарға медициналық қызмет көрсетіп жүрген мейіргер өзінің 99 адамды өлтірген мойындады. Ольденбург пен Дельменхорст ауруханаларындағы бұл сериялық қылмыс соғысшылдарынан кейінгі Германиядағы ең үлкен жаппай адам өлтіру оқиғасы деп аталды. 41 жастағы Нильс Хёгель науқасты өлім аузынан алып қалып, сол арқылы әріптестерінің алдында беделін арттыру үшін емдеушілерге шамадан тыс көлемде дәрігумен айналысқан. Оны дәрігерлердің бірі науқастың қан тамырына қуаттылығы күшті препаратты егіп жатқан жерінде байқап, ұстап алыпты. Мейіргердің 1999-2005 жылдар аралығында жүзеге асырып келген бұл қылмысынан 100-ге жуық адам көз жұмған. Қазір қаскөй өмір бақи түрмеге қабанып, жазасын өтеп жатыр.